1944 жылдың 14 қаңтары Ұлы Отан соғысындағы шығыстың екі батыр қызының бірі Әлия Молдағұлованың майдан даласында қаза болған күні. Соңғы уақытта Әлияның сүйегі қайда қойылғандығы төңірегінде айтылып жүрген пікірлерге Қошынар қоғамдық қорының төрағасы, Қобда ауданының құрметті азаматы Ғалымжан Байдербес мынадай тың деректерді келтірді. Мәліметтерде мынадай сөздер жазылыпты: Псков облысындағы Манаква деген үлкен қорған бар. Казачиха деревнясы сол қорғанның жанында тұр. Сол жерде 1944 жылы екі жақтан 50 мыңдай адам қырылған. Үш күннің ішінде Әлия ұрыс кезінде майдан даласында жауынгерлерді ұрысқа көтереді. Үшінші рет 14 қаңтар күні осы Казачихада. Себебі ұрыс үстінде командирі оққа ұшады. Оңтайлы жерге бекіп алған дұшпан биіктен оқ жаудырып беттетпейді. Жауынгерлер бас көтермей жер бауырлап жатып қалады. Осы кезде Әлия алға отан үшін деп ұрандап, жауынгерлерді шабуылға шақырып, омырауын оққа тосып ілгері жүгіреді. Сөйтіп Казачиха тұсындағы блиндажды немістерден босатады. Сосы жерде қатты жараланады. Енді осы фактіні 2005 жылы қауысып барды біздерден. Әлияның туған туысқандары 70 жылдыққа қарсы естінде ғой. Осында экспедиция болды, машина неме автобусым бар. Сонда соның қызы Евдокия Усатова деген Байкоптың қызы 80-ден асып кеткен. Сол кездескенде жаңа мен айтқан фактіні подтвердить етті. Менің әкем сол кезде екеуміз барып жанымен алып келіп жерледік. Так, содан кейін апарып 65 жылы перехоронить еттік деп подтверждение жасады. Кеңестік деректер бойынша батыр қыз осы ұрыс кезінде қаза болды деп жазылып келгені белгілі. Ал Әлиямен бірге болған мерген Зинаида Полякова басқаша деректер берген. Онда әлгі ұрыста батыр қыздың ауыр жаралы болғанын Зинаида күйеуі Поляков және майдандас құрбысы Матвеева үшеуі плащ палаткаға салып, осы кезде уақытша лазарет ретінде жұмыс істейтін сарайға барып, қайта келіп жатқанда әлгі сарайға бомба түсіп, Әлияның сол жерде қаза болғандығы баяндалған. Жерлеуге Байков деген сол деревняда тұратын азаматтың қатысқан жазылады. Сонда ол кісі кішкентай ғана шашы қара нәзік қыз екен, өзімнің алма бағымның ішінде жерледім деген. Осы жерде 1965 жылы батыр қыздың мүрдесі Манаква биігіндегі 50 мың жауынгер қаза болған бауырластар зиратына қайта жерленген. Бәрі қырылып болғаннан кейін тек қана Поляковтың несі қалған, ротасы, жаңағы разведрота. Вот сонда мына кісі кейін Поляковқа күйеуге шыққан, Зинаида Полякова деген. Ефрейтер шенінде барлық ірі шайқастарға қатысқан Әлия Молдағұлова мергендігімен дараланып, 78 фашистің көзін жойған. 1944 жылы Казачиха селосында ерлікпен қаза тапты. Көрсеткен батылдығы мен ерлігі үшін кейін оған Кеңес одағының батыры атағы беріліп, ескерткіш қойылған. Батырдың дәл қайда жерленгенін анықтау үшін Павлодар қаласындағы іздеу отряды арнайы комиссия құруға бастама көтеріп отыр. Майдан жолы жасағын құрған Павлодар облыстық мәслихатының депутаты Жұмабек Қамзин мәжіліске хат жолдады. Ол қисынсыз әңгіме бойынша тексеру жүргізіп, мәселені екі елдің деңгейінде шешуді ұсынды. Қажет болса жасақ көмек көрсетуге дайын екендігін білдірді. Жұлдыз Мерханова, Марат Ақажанов, Тәулік.